Блогермен бірге ашу керек деп жатыр. Открываем дверь без ключа. Цвет әдемі екен. Күшті екен, иә, цветі де. Нарядчиктер, кажется, астында болу керек. Рахмет көп көп, күшті болды. Достар, бүгін мен өзімнің водителіме водитель болып берейін деп шештім. Қалай екен менің орнымда болған? Әдемі, дұрыс, жігіттер, бә. Мына жігіт білмеймін мен. Бұл по пути алып кеттік. Міне. Шақырыңыздар, водитель болып беремін. Бар болғаны 4000 теңге ғой. По городу, туда сюда там сен миллионер. Достар, қатты қуанып тұрмын, ауырып тұрмын, бірақ қуанып тұрмын. Өйткені менің «Гүлжан періштем» деген әнім дәл қазір шықты ютубқа. Тура осылай жазсаңыздар, тыңдап, бір комментарий қалдырып кетіңіздер. Сосын часто осындай өлеңдер шығарып тұрамын. Кеттік па? Көз ұшында ұзақ. Басындағы сан 3. Ал кеттік. Апай, бір сұрақ қойсам бола ма? Ол, кешіріңіз. Қараңыз, менің басымда бір сан тұр. 10 мен 1-дің арасындағы кез келген бір санды айтыңызшы. Сіз тапсаңыз, мен сізге бір сыйлық беремін жаңа жылға. Любой бір сан. 1 мен 10-ның арасында. Кез келген. 7. Сіз тура таптыңыз ғой. Вот, сізге менің атымнан 20 000 теңге, өзіңізге бір шайыңыз. Камера бар. Жоқ, ешкімге айтпаймын. Мен ешкімге айтпаймын. Жоқ. Жаңа жылыңызбен. Ну вот и все. В общем, үйге келе салып, мына өлең қазір ғана шықты.